Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Орталық Азияда климаттың өзгеру процесі Қазақстанға шұғыл шешім қабылдауды міндеттейді. Мұндай жағдай аймақтағы ең ірі бидай өндіруші мемлекетте су мен азық-түлік тапшылығына әкеп соғады. Жаһандық жылыну процесі жедел жүріп жатыр, соның әсерінен 2030 жылға қарай елде егін шығымы 40%-ке төмендеуі мүмкін. Жағымсыз сценарийді бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Париж келісімінің мақсаттарына қол жеткізу жолдары және Қазақстанның көміртегі бейтараптылығы халықаралық конференциясында айтты. Жиынна халықаралық сарапшылардың іскер топ және азаматтық қоғам өкілдерінің қатысуымен өтті. Климаттың өзгеруі жаһанды алаңдатып отыр. Мұздықтар еріп жатыр, бұдан құрғақшылық, өрт, сел белең алады. Соңғы 10 жылда адамзат қатты ыстықты өткерді. Шұғыл шешімдер қабылдамасы болмайды. Әсіресе азық-түлік пен су қауіпсіздігіне қатер төнді. Бұған дәлел алдағы жылдары бидайдың шығымы азаюы мүмкін. Қазақстан входит в десятку крупнейших. Қазақстан жылына 7 миллион тоннаға дейін бидай экспорттап, астық пен ұн өндірушілердің ірі ондығына кіріп отыр. Алайда жағымсыз сценарий іске асқан жағдайда 2030 жылға қарай бидайдың шығымы 40%-ке дейін төмендеуі ықтимал. Біріккен ұлттар ұйымының былтырғы деректері бойынша 2030 жылға қарай Ақмола, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар, Қостанай, Солтүстік Қазақстан облыстарында бидайдың шығымы орта есеппен қазіргі көлемінің 63-87%-ке ғана жетуі мүмкін. Қазақстан орталық Азиядағы бидай экспорттайтын жалғыз мемлекет. Сондықтан бұл жайт мұқым өңірдегі азық-түлік қауіпсіздігіне қатер төндіреді. Тағы бір жаңалық, Қазақстанда 2050 жылға қарай көмір электр станциясының бәрі қолданыстан шығарылады. Бұл жоспар 2060 жылға дейінгі көміртегі бейтараптылығы доктринасына жазылған. Көміртекті айтқанда ауа сапасын айналып өтеміз бе? Атмосферадағы улы заттардан арлы үшін экологиялық таза газ бен баламалы қуат көздеріні ег артамыз. Алдағы 4 жылда барынша ластанған 10 қала көгілдір отынға қосылып, баламалы энергияға ауыстырылады. Болжам бойынша 2030 жылға қарай Қазақстанда жалпы энергиядағы альтернативті қуаттың үлесі кем дегенде 15%-ті құрауы тиіс. Ал бұған біздің елдің әлеуеті де, мүмкіндігі де жетеді. 2060 жылға қарай жаңартылатын және баламалы энергия көздерінің үлесі 80%-ке жетеді. Бұл іс мемлекеттің, бизнестің және жалпы қоғамның жұмылуын әрі белсенді жұмысты талап етеді, деді президент. Его успешная реализация позволит достичь не только цели 2030 года. Мұны табысты іске асыру 2030 жылдың мақсаттарына, яғни шығарындыларды 1990 жылғы деңгейден 15% төмендетуге ғана емес, сондай-ақ 2060 жылға қарай парникті газдардың теңгерімін нөлдік деңгейге жеткізуге мүмкіндік береді. Осы шаралардың нәтижесінде атмосфераға тасталатын 9 миллиард тоннадан астам зиянды қалдықтың жолын кесуге болады. Доктрина жобасы бойынша елде бұл сценарийді жүзеге асыру үшін шамамен 700 миллиард доллар қажет. Осындай ауқымды энергетикалық өзгерістер аясында елде жаңа экологиялық кодекс қабылданған еді. Құжат әлемдік стандарттарға сай әзірленді. Кәсіпорындар экологиялық төлемдерден босатылады, соның есебінен өндірісті жаңғыртуға мүмкіндік берілді. Осылай деген мемлекет басшысы жылу электр орталықтары газға көшіріледі деді. Более зеленой альтернативой углю в качестве топлива становится газ. Газ көмірге қарағанда жасыл балама отын болып отыр. Елде ауқымды газдандыру жүргізілді. Бүгінде біздің 10 миллионға жуық азаматымыз сенімді және экологиялық таза отынға қол жеткізді. Алматы, Нұрсұлтан, Қарағанды сияқты ірі қалаларда біз жылыту электр станцияларын көмірден газға көшіру бойынша ауқымды жобаларды жүзеге асырып жатырмыз. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша жаһандық жылынуға байланысты 2030 жылға қарай әлемдегі су тапшылығы 40%-ке жетуі мүмкін. Өзендер мен көлдер тартылады. Сегодня наблюдается снижение объемов поступающей воды. Бүгінде шектес елдерден келетін су көлемінің төмендеуі байқалады. Бұл өзендер мен көлдердің табиғи теңгерімінің бұзылуына, сондай-ақ бірқатар өңірдегі экологиялық жағдайдың нашарлауына алып келуде. Біріккен ұлттар ұйымының ұраны шеңберінде трансшекаралық су ағындарын қорғау және пайдалану мәселелерін реттейтін бірқатар халықаралық келісім қабылданды. Бұл мәселеде біз серіктестер мен халықаралық қоғамдастықтың қолдауына сенім артамыз.
көмір қышқыл газының әсерін азайту үшін жаппай ағаш егіледі. Бізде орман қорының аумағы 30 миллион гектарды ғана құрайды. Бұл жеріміздің 11%-ы. Биыл елді көгалдандыру бойынша ауқымды бағдарлама басталды. 2025 жылға дейін 2 миллиард ағаш егіледі. Арал теңіздің табанына сексеуіл отырғызуды ұлғайту бағдарламасы және қабылданды. 2025 жылға қарай бұл сексеуіл алқабы 1,5 миллион гектарға жетеді деп жоспарланып отыр. Алда әлі ауқымды жұмыстар тұр. Алайда климатқа қатысты талаптар дамуға кедергі келтірмегені жөн. Жиын соңында президент осылай деді. Бүгінгі басқосуда салиқалы ой-пікірлер айтылды. Жалпы бүгінгі жиын өте тиімді өтті деп мен ойлаймын. Алдымызда батыл шешімдер қабылдауды қажет ететін ауқымды міндеттер тұр. Оған қомақты қаражат керек. Шын мәнінде бүкіл ел болып жұмылсақ мақсатымызға жетеміз. Осы ретте климатқа қатысты талаптар сауда-саттық пен инвестицияға кедергі келтірмегені жөн. Жол беру керек. Энергетикалық өзгерістер кезеңінде дамыған мемлекеттер мен халықаралық ұйымдарға зор жауапкершілік жүктеледі. Бұл тұрғыда олардың өзгелерге үлгі болып көш бастауы жеткіліксіз. Өтпелі экономикасы бар елдер көмір тегі үлесін азайтуды тездетуі үшін оларға технологиялық және ресурстық қолдау көрсету қажет. Үкімет климат мәселелері бойынша ынтымақтастықты дамытуы тиіс деді президент. Біріккен ұлттар ұйымының құрылымдары мен дүниежүзілік банкпен қарым-қатынасты нығайта түсу керек. Әйтпесе дара жүріп даму мүмкін емес. Қорған Қонысбайұлы, Ержан Қанапияұлы, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Елімізде халықты қайта вакциналау қарашаның ортасында басталады. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Алексей Цой коронавирустың инфекциялық таралуына жол бермеу жөніндегі ведомстволық комиссияның отырысында мәлімдеді. Бас дәрігердің айтуынша, қайта вакциналау үшін екпенің бір ғана дозасы жеткілікті. Мысалы, Спутник вакцинасын алған адамдар тек 9 айдан кейін ғана қайта егіле алады. Ал екпенің толық курсынан кейін вирус жұқтырғандар сауыққан соң 3 ай өткенде қабылдайды. Алексей Цой елдегі эпидемиологиялық жағдайдың жақсарғанын айтты. Осыған байланысты өңірлерде 25 тамыздан бастап 103 ковидтік стационар жабылған екен. Елімізде кейінгі 2 аптада COVID-19 ауруының деңгейі 30%-ке, өлім-жітім 40%-ке төмендеген. Ал ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін вакциналауға жататын халық 9,19 миллионнан 11,14 миллион адамға дейін ұлғайтылды. Көшенің көркіне 43 миллион теңге жұмсалған Ақтау қаласының әкімдігі қаланы безендіруге жергілікті бюджеттен осынша қаржы бөлді. Жауаптылар бұл шаһар тұрғындарының демалуына жасалған жағдай дейді, бірақ ақтаулықтар өз демалыстарының құны мұншалықты қымбатқа түскеніне таң қалып жатыр. Гүлжан Мақабаева жалғастырады. Мұндай жарқыраған жұлдыздарды ақтаулықтар бұрын соңды көрмеген. Қосылғанына бірінші күн қарақұрым халық жарқырап жанып көздің жауын алады. Сөзсіз әдемі дейді бір ауыздан тұрғындар, бірақ бағасын естігенде қоғам пікірі қақшарылды. Бағасына сай болғаны жақсы ғой нәрсенің, бірақ дәл осы нәрсе 43 миллионға тұрмайды деп ойлаймыз өз. Болады ше? Халыққа жақсы орын қыдыруға мысалы да, жүруге кешқа серуендеуге тек қана теңіз жағасында емес, 43 миллионға өте қымбат деп ойлаймыз енді экономна. Экономичнее ойластыруға болады. До конца болмаған сияқты или осы ма? Тек осы ұзындығы 50 метр. Жобаның бас мердігері Олжас Рахметов өзі ақтаулық емес, бірақ қаланы безендіруге барын салып жүрген азамат. Это абсолютно уникальный проект. Бұл сөзсіз бірегей жоба. Біздің сәулетшілер оны Ақтау қаласы үшін арнай салды. Қаңқасы су өткізбейтін, желге төзімді металдан жасалған. Ақтауда жарықтандыру жұмысы жоспар бойынша осы жазда басталуы керек еді. Бірақ әкімдіктегілер мен тұрғындар қаланы безендіруге келгенде келіспей қала береді. Бұл жолда бізді дұрыс түсінген жоқ деді қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы Алпысбай Таубаев. 43 миллион теңгеге бір емес 4 сәулет нысаны салынып жатқан көрінеді.
жұлдызды аспан. Одан кейін жаңа заманауи киіз үй инсталляциясы, гүлдер алаңы инсталляциясы, және әткіншек инсталляциясы. Жергілікті бюджеттен НДС қосалғанда 43 миллион теңге қаражат жұмсалды. Сол төрт инсталляцияның бірі гүлдер алаңы 200 шаршы метр. Бұл алаңында жерін жергілікті тұрғындар жақсы біледі. Әкімдік осы жазда қурап қалған гүлдерді жасанды түрмен ауыстырып, қала тұрғындарының сынына бірлеткен. Күннің ыстығына шыдамай өліп қалды. Уақытша безендіру бағытында искусственный гүлдерді қойған болатын. Онда да тұрғындардан әртүрлі пікірлер қалды. Қазіргі таңда ол жерге 200 метр көлемінде қазір гүлді алаң жасалды. Ақтаулықтардың игілігі үшін салынып жатқан тағы бір нысан мына әткеншек жақын арада қолданысқа беріледі. Осылайша қала төрт архитектуралық нысанмен толықты. Ішіндегі ең қымбаты жұлдызды аспан. Оны күтіп ұстауда бюджетке арзанға түспейтін секілді. Мысалы, жол төбесінен тартылған мына шамдар жолдағын күтіп ұстауға жыл сайын бюджеттен 26 миллион теңге жұмсалады екен. Гүлжан Марқабаева, Ренат Досалиев, хабар 24, Ақтаудан. Қарағанды облысындағы Абай қаласында 5 қабатты үйге жапсарлас орналасқан автопарк ішінде көлік отқа оранып, салдарынан баспана біраз уақыт жарықсыз және жылусыз қалды. Тілсіз жаудан зардап шеккен ешкім жоқ, алайда тұрғындар мен кәсіпкер арасында дау-дамай ушықты. Жұрт көлік түтініне тұншығып, тұмшаланып жүруге мәжбүр болдық десе, автопарк иесі меншікті қоймада не істесем де өзім білемге салып отыр. Балконға шықтым, балконда осы жерде өтіп бара жатқан еркек адам маған бақырды. Шығыңдар, астарың жанып жатыр деп. Енді қарасам, қара түтін. Переноска бар ғой, паяльник нететін. Соны алдым да, сол жақ қалдырған, аңғармай қалдым да, жер су болған. Анау суға тиді де, замыкание кетіп, как раз машинаның қасында, мына жерде бір тряпка жатқан. Сол тряпка жанып бастады, машинаға алдыңғы бампердан кеткен. Өрттің шығу себебін қойманың қожайыны осылай деп түсіндіреді. Бедәлпетін көрсетуге үзілді кесілді қарсы болған кәсіпкер көп қабатты үй 2000-ші жылдары жылусыз, сусыз қалғанда қалпына келтіру үшін 6 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсадым деп отыр. Алайда жолаушылар тасымалымен айналысып, автобустар ала бастағаннан кейін тұрғындар мен кәсіпкер арасында келеңсіздік көбейіпті. Гаражды ашты. Мінекей содан бері осындай автобустар, микроавтобустар, үлкен автобустар бәрі де осының ішінде қыс бойы, жаз бойы гүрілмен, угарный газбен мінекей мен өзім екінші этажда тұрамын. Денсаулық қалған жоқ, үйімізден үй қалған жоқ. Мінекей осы жазда мен жаңадан пәтерімді оңдайын деп оңдадым. Мінекей қап-қара түтін. Сан жылдар бойы шешілмей келе жатқан түйінді әкімдікте жақсы біледі. Тіпті ақпан айында даудың нүктесі қойылады деп уәде еткен. Бірақ содан бері ештеңе өзгермепті. Тек төтенше жағдайдан кейін ауданның тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басшысы жаңа жоспарын жүзеге асырмақ. Бұл жерде нысан иесі мен енді жаңағы құқық қорғау органдарында жұмыс істеп жатыр. Біз де жұмыс жасап жатырмыз. Енді мына жерге темір қақпаны қазір кірпіштен астыңғы жағын қалайды. Техника кірмеу үшін жоғары жағын жаңағы қойма товар әкелу үшін оны жаңағындай бір тиісті несін қалдырады. А так жұмыс жасап жатырмыз. Енді алдағы жоғы уақытта бұндай оқиға болмайды деп ойлаймын. Атап өткен жөн, кеше өрт сөндірушілер тілсіз жаумен жарты сағатқа жуық арпалысқан. Абырой болғанда қоймада тұрған газ баллоны жарылмаған. Әйтпегенде жағдай әлде қайда қиын болар ма еді дейді тұрғындар. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, хабар 24. Көкшетауда жұмыртқа күннен күнге қымбаттап барады. Өткен айда өнімнің бір ондығы 300 теңгенің маңайында сатылса, қазір ол 500 теңгеге жақындады. Ал Ақмола облысы республикада жұмыртқа өндірісі бойынша алғашқы үштікке кіреді. Аймақта бірнеше ірі құс фабрикасы бар, олар жыл басынан бері 600 миллион дана жұмыртқа өндірген. Сонда бағаның шарықтауына не себеп, әріптесім айтады. Ақмола облысы тұтынушыларының тауық жұмыртқасына деген сұранысы 200 миллион данаға жуықтайды. Яғни жергілікті фабрикалар қажеттілікті толық қамтамасыз етіп отыр. Бірақ соның өзінде бағаның бұлай құбылуын халық еш түсіне алар емес. Ал сатушылар болса, жұмыртқа қысқа қарай тағы да қымбаттайды деп отыр. На сегодняшний день. Қыркүйек айының соңынан бері жұмыртқа бағасы 140 теңгеге көтерілді. Бұл шамамен 33% сатып алушылар бізге наразылықтарын білдіріп жатыр. Бірақ біздің қолдан не келеді? Тағы қымбаттайды деген болжам бар. Дәл қазіргідей баға бұрын тек жаңа жыл мерекесінің қарсаңында болатын. Енді биыл қысқа қарай ол 600 теңгеден асуы ғажап емес.
Осылайша қазір жұмыртқаның базарда 420 теңгеден кемі жоқ, ал жекелеген дүкендерде тіпті 500 теңгеден сатып жатқандар да бар. Жергілікті билік өкілдері болса, қымбатшылыққа бірнеше фактор әсер етіп отырғанын айтады. Это связано с тем, что бұл дизель отыны мен жемнің қымбаттауына байланысты. Сондай-ақ Қазақстан бойынша 10 фабрика жабылды. Яғни жұмыртқаға деген сұраныс артты. Қазір біз бағаны тұрақтандыру үшін қаладағы әлеуметтік дүкендерде жұмыртқаның бір ондығын 300 теңгеден сатып жатырмыз. Алайда ондай дүкендер қалада саусақпен санарлық, онда әкелетін өнімнің көлемі де шектеулі. Сондықтан бұл әрекет бағаны тұрақтандыралық дегенге сену қиын. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Көкшетаудан, хабар 24. Қарағанды облысының диқандары тұқым мен тыңайтқышқа және техникаға берілетін субсидияны ала алмай отыр. Оның үстіне биыл қуаңшылық болып шығынға шаш етектен батқан. Ауыл шаруашылығы басқармасы қазынада ақша жоқ дейді. Шыдамы таусылған шаруалар енді үкіметке хат дайындап жатыр. Мәселенің мән жайына өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы үңіліп көрді. Қазақстан фермерлері қауымдастығының мүшесі Ерлан Оспанов биыл 1500 гектар алқапқа егін егіп өте аз өнім жинаған. Ол аздай тыңайтқыш, тұқым, техникаға берілуі тиіс субсидияға қол жеткізе алмай келеді. Айтуынша, қазір Осакаров ауданы бойынша 50-ге жуық диқан көмек қаржыны ала алмай отыр. Қолдау порталын күнде қарайды, ақшадан еш хабар жоқ. Порядка 25% для сельхозтехники будет возвращено. Ауыл шаруашылығы техникасы құнының 25%-ын, ал гербицид пен тұқымға жұмсалған қаражаттың 50%-ын мемлекет қайтаруы тиіс. Алайда, міне, жыл аяқтап қалды, әлі ақша жоқ. Диқандардың көпшілігі субсидияға сеніп қомақты несие алған. Енді сол тыңайтқыш пен техникаларды берген компаниялар қарызды өтеуді талап етіп жатыр. Қарағанды облысы бойынша биыл ауыл шаруашылығын қолдауға барлығы 17 миллиард теңге субсидия қаралған. Оның 3 миллиардтан астамы диқандарды қаржыландыруға бөлініпті. Бірақ бұл ақша жетпей қалған. Енді тағы қосымша 1,5 миллиард теңге керек. Оған қоса техникаларын жаңартқандарға 4 миллиард теңге бөлінуі шарт. Министрлікке қосымша қат жолданған. Сол министрлік тарапынан қаржының болуын күтіп отырмыз. Көленет, енді бұл жаңа қағидаға сәйкес алған тыңайтқыштары мен пестицидтерді 12 ай мерзімінде қайтарылып беріледі. Осы 4-ші 90-да алған тыңайтқыштардың құнын біз келесі жылға шейін қайтаруға мүмкіндігіміз бар. Соған қарағанда диқандар көмек қаржыға жуырда қол жеткізбейтін сияқты. Оның үстіне жергілікті билік шығынға шаш етектен батқан шаруаларға тұрақтандыру қорына бидай өткізуді сұраған. Ең сорақысы олар өнімді нарықтық бағадан өте төмен бағалаған. Біріншіден қазір бидайдың нарықтағы құны 100-115 мың теңге шамасында, ал бізге 75-80 мыңға өткізіңдер деп отыр. Маңдай термен жиған астығын кім арзанға өткізгісі келеді? Сондықтан біздің тағы бір талабымыз тұрақтандыру қорына өткізетін бидайдың бағасын сәл көтерсе. Ал ауыл шаруашылығы басқармасының өкілдері тұрақтандыру қорына диқандар астықты ерік түрде тапсырады. Ешкім мәжбүрлемейді деп отыр. Биыл қорға 16 мың тонна бидай жинау керек. Қазір тек 1600 тонна ғана өткізілген. Бұлай жалғаса берсе, өңірде әлеуметтік нан тапшылығы туындауы мүмкін. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақымбаев, Аслан Демеспаев, хабар 24, Қарағанды облысынан. Коронавирус індетінен кейін әлемдік экономиканың қалпына келуі баяулап қалды. Дүние жүзінде жеткізу мен тасымалдау нарығы тығырыққа тірелді. Бұған бірнеше себеп бар. Ернат Мелсұлы Шартара байдарында тарқатады. Халықаралық валюта қоры 2021 жылға арналған өсім деңгейін төмендетті. Ғаламдық экономикалық қарқын 5,9%-ке ғана жетуі мүмкін. Шілде айында жасалған болжамда бұдан 0,1%-ке жоғары болатын. Ең жетекші ел ақштың даму серпіні бақандай 1%-ке кеміген. Коронавирус індеті 100 миллионнан астам адамды жоқшылыққа душар етті. Әлемде 4 миллиардтан астам тұрғын әлеуметтік медициналық қолдаудан және жеткілікті табыс табу мүмкіндігінен айырылды. Біріккен ұлттар ұйымы адамзаттың алдына қойған тұрақты даму мақсаттарына жету мұраты далада қалды. Әділетсіздік пен әрекетсіздік зорлық-зомбылық пен қақтығысқа жол ашып отыр. Вакцина таратудағы теңсіздік экономикалық дағдарыстың ғұмырын ұзартады. Дельта штамының кеңінен таралуы мен вакциналау жоспарының орындалмауы экономиканың қалпына келуін кері тартып отыр. Халықаралық валюта қорының мәліметі бойынша дамыған елдерде халықтың 60%-ы толық екпе алып үлгерген, ал артта қалған мемлекеттерде вакцинаны тұрғындардың 4-ақ%-ы салдырған.
Дельта штамы әлі дес бермей тұр. Коронавирустан қайтыс болғандар саны 5 миллионға жетіп қалды. Эпидахуалдың нашарлауына байланысты жеткізу, тасымал ісі қиындады. Сауда жүргізу саясаты күрделенді. Көптеген елдерді қымбатшылық жайлап барады. Жұмыссыздық деңгейі де жоғары. Еңбек нарығында жұмыс күші жетіспей отыр. Індеттің кесірінен жүк тасымалдау бағасы өсті. Құрлықтағы жүк көлігін тізгіндейтін мамандар жетіспей жатыр. Жүк кемелері айлақтарға кіре алмай әлек. Осыған байланысты үлкен кептеліспен кезек пайда болды. Мудис, халықаралық рейтинг агенттігінің хабарлауынша, шекарадағы бақылаудың күшеюі, жүріс-тұрысқа енгізілген шектеулердің жеңілдемеуі басты кедергі. Жүк жеткізу ісі кейінге қалып жатыр. Мұның соңы тауар тапшылығына келері сөзсіз. Менің ойымша, қазір үлкен компаниялардың асығы алшығынан түсіп жатыр. Себебі олардың қаржылық жағынан мүмкіндігі зор. Ерте тапсырыс берет, қысқа мерзімде жылдам жеткізеді. Бұл жерде орта және ұсақ компаниялар тығырыққа тірелді. Жеткізу мен тасымалдаудағы кедергілер кемінде 2 жылға созылады деп ойлаймын. Қазір Лос-Анджелестегі айлаққа жетер тұста жалпы құны бірнеше миллиард доллар тұратын киім-кешек, жиһаз және электроника бұйымдарын тиеген 60-тан астам жүк кемесі қаңтарылып тұр. Оларға айлаққа жақын келіп жүгін түсіру үшін әлі күту керек. Мұның қанша уақытқа созылатыны әзірге белгісіз. Лос-Анджелес ақыштағы нөмірі бірінші айлақ деп саналады. Коронавирус басталғанға дейін бұл жер Америкаға келетін импорт тауарларының жартысынан астамын өткізетін. Сол кездің өзінде бірде бір кеме кезекте ұзақ тұрмайтын. Азиядан ақшыға ең төте жол Лос-Анджелес арқылы өтеді. Қазір жүк кемелерін қабылдау бойынша біз күнде рекорд орнатып жатырмыз. Барлығы тауарын бірінші болып өткізгісі келеді. Бұл жүрдегі жағдайда бұлай түсіндіріп көрейін. Үлкен тас жолда 10 жолақ бар дейік. Оны 5 жолаққа қысқартқанда көлік кептелесі күшеймей ме? Бізде қазір дәл сондай қарбалас және жанталас болып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымы әлемдік экономиканы қалпына келтіру үшін вакциналау қарқынын күшейту керек деп есептейді. Ол үшін жыл аяғына дейін әр елдегі екпе салдырғандар санын тым құрғанда халықтың 40%-ne, ал келесі жылдың ортасына қарай 70%-ке жеткізу қажет. Санкт-Петербургте 3-ші Евразиялық әйелдер форумы басталды. Оған 110 елден 500-ге жоқ делегат қатысып жатыр. Форум аясында 300-ден аса іс-шара жоспарланған. Әдеттегідей халықаралық ұйымдар мен бірлестіктердің қатысуымен сараптамалық сессиялар да өтеді. Солардың қатарында әйелдер 20-лығының отырысы, Біріккен ұлттар ұйымының өнеркәсіптік даму жөніндегі сессиясы секілді іс-шаралар бар. Евразиялық әйелдер форумына қазақстандық делегация да қатысып жатыр. Бұл президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия өкілдері мен парламентарийлер. Басқосуда саясат және бизнестен бөлек экология, денсаулық сақтау, жаңа технологиялар мен инновация мәселесі сонда қазіргі заман әйелдерінің әлеуметтік жағдайы талқыланады. Жалпы бүгінгі форумның бас мақсаты әйелдер қауымдастығының ерекше орнын белгілеумен бірге және жаңа қарқынды дамып келе жатқан экономикаларға өз үлесін ең тиімді түрде қалай әйел азамат тигізеді. Жалпы осы жерде көтеріліп жатқан сұрақтар, тақырыптардың мынау маңыздылығын айтсақ, ең бірінші әйел азаматтардың мынау экономикалық және саяси дамуын нығайту, сонымен қатар экологияға әйел азаматтардың қосатын үлесі, жалпы экология қандай әсер етіп жатыр. Мынау қыздарымыздың ауыл шаруашылықтағы, ауыл қожалықтағы да жұмыс жасап жүрген әйел азаматтарға осы тақырыптар енді осы алдымыздағы 3 күнде қызу талқылаудан өтеді. Елде жыл соңына дейін саяси қуғын сүргінге ұшыраған тұлғалар жайлы жинақ жарық көреді. Бұл туралы саяси қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссия мүшесі Сабыр Қасымов арнамызға берген сұхбатында айтты. Кітапта отандық ғылым, мәдениет және саясат саласының зиялы қауым өкілдерімен қоса басқа да азаматтар жайлы тың деректер бар. Кезінде жазықсыз жазаланған тұлғалардың ұрпақтарын іздейміз дейді ол. Алдағы уақытта зұлмат заманда қудалауға ұшыраған 100 мыңнан астам адамның құжаты жиналып, зерттеліп, архивтер жинақталатын болады. Оның бәрін біз қазір соны сараптап,
мына юристтер тартып атамыз қазір. Солар мына әлгі экспертиза жүргізеді. Әлгі актылардан зардап шеккендерді ақтаймыз. Жаңа заң қабылдаймыз, Құдай қаласа. Қазіргі заңдарға өзгеріс енгіземіз. Құпия болып жатқан фондтарды ашып атырмыз. Мына ұлттық қауіпсіздік комитет жұмысын уже бастады. Қазір бүгінге дейін білмеймін, 100-ден астам делаларды ашты. Осымен тәмәм, дейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет.